төртінші есепті шығарайық. Бұл жерде x-ның мәні 1 болғанда, осы функцияның мәні 3-ке, 4-ке, 5-ке, 6-ға тең болуы мүмкін бе? Осы жауапты негіздеу керек екен. Енді біз бірінші функцияны жазып алайық. fx-тен 1,2x қосылған 3,8. X-ның орнына біз бір санын қояды екенбіз. Яғни аргументтің орнына 1-ді қойғанда, функцияның мәні нешеге шығатынын тауып алуымыз керек. Ары қарай 1,2-ні 1-ге көбейтсек, 1,2-ның өзі болады. Оған 3,8-ді қоссақ, бізде 5 деген жауап болады екен. Сонда функцияның мәні 3-ке де тең емес, 4-ке де тең емес, 5-ке тең болады екен. 6-ға да тең емес. Оның жауабы, себебі біз аргументтің орнына 1-ді қойып функцияны шығарған кезде, функцияның мәні 5-ке тең болады деп дәлелдейміз. Келесі есепке көшейік.